Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін өте жұмсақ дәмді венские вафлидің ең күшті сәтті рецептін ұсынамын. Ол үшін қажетті заттардың барлығы описанияда жазылады. Алдымен жұмыртқаға қантымызды салып, венчикпен немесе миксермен араластырамыз. Содан кейін ерітілген сары майымызды, қаймағымызды салып, үстіне ванилин разрыхлителімізді салып араластырамыз. Бұл вафлиді отбасымызбен жақсы көреміз. Кейде аяқ астынан қонақ келетін кезде да жұмыртқа мен қаймағым болса болғаны осы вафлиді дайындап жібере қоямын. Барлығына өте қатты ұнайды, келген қонақтарым риза болып кетеді. Осы вафлилерімді көріп, таныстарымның арасынан 4-5 адам вафельницаны сатып алып, менің рецептіммен жасауда. Тестамыз осылай болуы керек. Формасын бір майлап алуымыз керек, жабысып қалмауы үшін. Мен шағындау қылып пісіргенді жақсы көремін, қаласаңыз көптеу тесті салып, үлкендеу вафли жасасаңыз болады. Осылай жасыл жанған кезде піскенім білдіреді. Айтпақшы достар, менің каналыма тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Бұйырса ертен пицца рецептінің екі вариантының оңай жолын көрсететін боламын. Мені үзбей қарап тамашалап отырыңыздар. Мінекей біздің өте дәмді жұмсақ вафлиіміз дайын болды. Үстіне жеміс-жидектерді қойып, шоколадпен осылай әсемдедім. Сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер, ас болсын. Қош сау болыңыздар. Назарларыңызға рахмет.